Салам алейкум, урматлы телекарушылар. Эфирде Карашайшекер Шекумен телекомпаниясының Ноғай бөлігі. Студияда Асан Найманов, береміз соң хабарлар. Керу Кавказ Өкіметлік Академиясында Россия халқыларының мүлдетлер арасында достылықты беркітуге бағысланған семинар ұзды. Республикамыздың үртінде яс адемдерді Россия Федерациясының сауытлы күшілерінің сыдыраларына ұзғартылар. Черкес қаласында оқытушының аллеясы ашылды. Түне үлілерде Черкес қаласында әрекетлейтан Керу Кавказ Өкіметлік Академиясында мүлеттер ара келесулікті беркітуге бағысланған семинар озды. Оның құлығында власть органларының елшілері, федералық эмрегионлық ямағатшылық эмбілімлендіру организацияларының ағзалары қатынастылар. Өзлерінің әзірлеген құлықларында олар түрлі регионлардың көрімінде мүлеттер ара айқасулар эмбайланысыларды беркіту ақында толы ашқыладылар. Москва строилась разными народами, и в настоящее время численность населения Москвы она уже превысила 13 миллионов человек. При этом Москва фактически является единственным субъектом в Российской Федерации, который представляет крупнейший национальный состав в России. Мы видим, отсутствие диалога между людьми, к сожалению, иногда приводит к тому, что начинают разговаривать между собой пушки. Поэтому не то, чтобы прекращать или снижать этот диалог, мы обязаны совсем по-другому пересматривать и взаимодействие между разными субъектами, представителями разных сфер, науки, или, там, не знаю, там, культуры. То есть вот, только укреплять, только там, усиливать. Озганимада Россия Федерациясын сауытлық күшілердің сыдыраларына Черкес қаласына болаяқ әскершілер йолландылар. Оның ақында толы хабар алдыда беруде. Әскершілік комиссариятының алдында көплеген адамдар ясларды әскерге ұзғармаға йылғанылар. Болаяқ әскершілер ата-аналарымен, қардаш қауымларымен аманласадылар. Кирилл Дысенкада ерлік борышын толтырып, аман есен үйіне қайтпаға мұратланады. Анасы Надежда ұлыман айлақ өктемсейді. Большой гордостью, но с большой тревогой, честно. У нас сейчас такие неспокойные времена. Ну, будем надеяться, что не подведет, да? Конечно. Қайғырғандай бір негізде жоқ. Болаяқ әскершілерді тиісті әскершілік операциясы бар атағандерге жіберейік тулылар. Қызмет қылу сыйлы борыш, дейді Кирилл. Закаляет мужчину. Если нет каких-то качеств, там приобретут. Если есть хорошие качества, то станут еще сильнее. Но я всегда хотел в армию. Я сейчас счастлив. В каких войсках собирался служить? Ну, всегда была мечта в разведке, а так не знаю куда. Что ты для этого делал? Занимался спортом? Занимался, да. Я бегал, на турниках занимался. Сол күн әскершілік комиссариаттың ейілу пунктына саулайы 33 болаяқ әскерші келген еді. Оларға қаратылған сағынуларын власть органларының әскершілік комиссариаттың елшілерін айттылар. Служба в армии – это не только долг каждого мужчины, но это еще ответственный и мужественный шаг. И мы вам желаем, чтобы вот как сегодня ясная погода была, чтобы ваша служба была такой же ясной и легкой. Служба в армии, она не бывает простой и легкой, но это школа мужества, и настоящий мужчина должен ее пройти с честью и достоинством, потому что наши молодые люди идут в армию служить для того, чтобы с оружием в руках научиться защищать себя, свою семью, свою родину. Болаяқ әскершілерге өз ерларын республикалық өкіметлік филармониясының артистлері сауғаладылар. Әдеттегінше болаяқ әскершілер «Прощание славянки» деген герман плац бойынша марш кебінде өттілер. Асан Найманов, Али Баташев, Али Бастанов, соңы хабарлар. Дағыстан Республикасының Бабайрут районының Новайкаса ауылы тарихта 1705 жылдан алып белгілі. Сосы юрттан көп белгілі адамдар шыққандар. Солардың бірісі әскерші Гайдар Гаджи Магомедовта болады. Яңларда сосы егіт замандасымыз тиісті әскершілік операциясында қатынасып, қыралымыздың пайдалықларын яқылауда көрсеткен аямаслығы үшін егіттілік үшін деген екінші дережелі медальмен сауғаланған. Ярықландырушы
Ясландру ол разлықты ем алал сейдін белгісі болады. Черкес қаласының орталық паркында оқытушыларға бағыслап, оқытушыдың ем еуластырушыдың аллеясын ярастырғанылар. Толысынша алдыда беруді. Оқытушыдың кеспісі ер дүниеда ең де сыйлы деп саналады. Неге десең, оқытушы келеектегі яс арқаларды тербиялауға өзінің номай үлесін кіргістеді. Сонымен байланыста сосы аллея ол педагогикалық іске разылықтың МС-дің шынты белгісі болады. Оның ашылуында өз сағынуларымен республикамыздың білімлендіру МИЛМИ министр Инна Кравченко бөлісті. Мы сегодня с вами высаживаем аллею, посвященную году педагога и наставника. В год педагога и наставника мы отдаем дань памяти и уважения нашим прекрасным учителям. И эта аллея будет напоминать о каждом из них, о нашем любимом оқытушыдың ем еуластырушыдың елінде Қарашай Шәкеш Республикасының басшысы Рашид Темрезовтың басылауымын Республикалық халқ енінің парламентінің сосы министерствадың білімлендіру ем ілімі профсоюзларының Черкес қала мэриясының деме өтеулерімен яс оқытушылар, еуластырушылар, жоғары класслардың оқытушылары орталық паркында 19 алма теректерін эта аллея будет служить достойным украшением нашего города, будет радовать не одно поколение наших жителей и гостей, напоминая о той важной роли учителя в судьбе каждого человека. Оқушылардың келектегілері сөзсізді болайық оқытушылардың оларды яшауға тиісілі әзірлеулерімен тар байланысылы болады. Сыйлы оқытушылар яс арқаларымен иінлеріндегі бай сұлыпларымен бөліспегі әзір. Мы очень ждем молодых специалистов у себя в школах. И как старшее поколение мы подставим всегда свое плечо. Не шашсың соны орарсын дегенше, бірнеше елден соң бүгін егілген теректер әр елдің язлық шағында бірленулерімен, акүзді емісілерімен уандырайықлар. Сосы аллея оқытушыларған күнделік істерінде үргістулері үшін икон разылық болады. Асан Найманов, Дарья Тендит, Виктория Карпенко, соңы хабарлар. Бұл егіншілер үшін еңде оңысылы яды еңде осал деп айтпағы қиын. Айтпағы даңылардан бидайды игі өлшемінде иғаннар әм ол республикамыздың тама қазық қауысылығын әжетсілемеге толысыншы етейік дейділер. Оңысыларды республикамыздың тысына да тасыдылар. Озған елман тенгілестіргенде тасу 2 кереге дейім өскен. Оңысты сақлаудың еуріқлары қалай сақлана тағанлар ақында алдыда беруді. Бұл барханлар еді құрғақлық ерлер туыл. Біз оңыстың сақланатан еріндеміз сөлі. Сосы ярасықлық нәртіктен түзілген. Оңыстың сосы түрлесін бәрде техникалық талаптарымен келісті сақлайдылар. Неге десең, нәртік құралымыздың бас тамағазық культураларының бірісі болып саналады, ем ауылы қазайсывадың бас продукты болады. Майданда егілген ұрлықтан алып сыпырады әзір продукт кәдейім, оңыс түрлілері икон елді өтеділер. Оның әрбір шерігінде сапатлыққа комплекслік көз салуды ендіреділер. Отобранные образцы. Айырылған оңыс үлгілері сейф пакетлерге салынадылар. Ведомствоның лабораторияларына жіберілетілер. Оңысты тергеу оның тамақлану пайдалығын, сапатлығын, бағасын, қауіпсіздігін қолдануын білмеге амал береді. Тергеулердің тамамлары өсімліктің генетикалық түрлерімен байланыслы. 2023 жылдың басынан алып, Россельхознадзордың Керу-Кавказ регионалары управлениесі республикамыздан Россиядан түрлі юртларына 74 мыңнан артық тонна оңыс культураларын тасуға фитосанитарлық көз салуды ендірген. Оңыстың көбісі Краснодар крайының Астрахан областының портларына еткерілгендер. Сөйтіп Краснодар крайына 33.356 тонна оңыс әкетілген. Онан да басқа көлемлік санды оңыс Астрахан областіне Дагестан республикасына еткерілген. Қарашай Шәкеш республикасынан оңысты тасу бұйыл 2 кереге дейін өскен. Сол зат не затпен байланысты екен? Лаборатория тергеулерімен бекітілген сапатлы оңыс біздің республикамызда көп. Оңыстың сапатлығын қауіпсіздігін әжетсілеуде законшылықтың парызлы талапларын аңлауды кеплеу болдырлатаған бұзулардың санын кемітудің етімісі болады, дейді Аслан Хубиев. Озарлан тергеулердің тамамы ол сөзсізді продукциядың бағасын кеплеуші бас мағлумат болады. Оның белгісі оңыстың бағасына өз себебін тидіреді. Асан Найманов, Альбина Ламкова,
Виктория Карпенко, соңы хабарлар. Қарашай Шәкеш Республикасы донорлықтың Саулай Россиялық марафонына қосылды. Сораудың манелігі ақында бұл акциядың қалабында түрлі регионларда донорлық марафонды озғаруда республикамызға келген Артем Алискеров ашықлады. Толысынша хабар алдыда білдіруде. Қыралымыздың 70-тен артық регионлары мозг сүйегінің донорлық акциясының қатынасушылары боладылар. Бүкінлерде марафонға Қарашай Шәкеш Республикасы да қосылған. Әлбетте, ол зат мозг сүйегінің донаршылық мәселесі ақында еске салу болады. Сол зат ақында 2-ші яшау сауаплық фондының етекшісі, Емсаулы Россиялық акциясының гүзі Артем Алискеров ашық беркітті. Это максимально... Моя история, потому что ол менің тарихым. Неге десең, 2019 жылда маға өткір лимфаобласт лейкозы деген диагнозды салғанлар. Мен химиотерапиядың 31 курсын өткенмін. Емленуім 3 жылдың бойында озған. Ама маға донор керекпеген. Врачлар менің мозг сүйегім үшін көп күшлерін салғанлар. Менімен бірге палатада донордың ярдамларынан керексінген Андрей Эмсаид жатқанлар. Андрейге Россияда 4 адам табылған, ама олардың біреуі де ярдам етпеген. Саидке болса, Саулай дүниеде ярдамға адам табылмаған. Міне сонан соң сауаплық фондының қатынасуымен бұл өткір мәселеге есеттірмеге, донор болмаға мұратланғандардың санын өстірмеге ойтуған. Қарашай Шәкеш Республикасында донорлардың саны қайғадыр екені ақында қан алу станциясының аят үйлерінде иылған адамдардың көлемлігі ашықтан ашық шатылайды. Айтпаға қан беруге төрешілік приставлар, Росгвардия, полиция, білімлендіру отанларының құлықшылары, волонтерлар келген еділер. Әр ел сайында 1500-ға юық адам сондай емленуде керексінеді. Россия яшаушыларының 1%-ы мозг сүйегінің донорының регистріне кірген. Сол себепті бұғынмында келіп, донор болу, сол адамдарға яшауға ярдам ету болады. Для чего вообще это все нужно? Очень растет число онкологических заболеваний. Мына этлетаған затлар не үшін керекті? Онкология, гематология маразларының саны өсіп барады. Әр елда да 20,000-нан артық адам мозг сүйегін көшіруді керексінеді. Көплер сол шаққа да етпей қалады. Сейчас у нас в регистре, в федеральном регистре более 200,000 людей. Сонымен біргесіне Германияда ондайлардың саны 9 миллион адам болады.